Бүгінгі ұлттық чемпионаттың салтанатты шарасына қош келдіңіздер. Өздеріңіз білетіндей мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев кәсіптік техникалық білім саласын әрі қарай дамыту бойынша және де осы біздің балаларымызға осы кәсіптік техникалық білімнің қол жетімді болу бойынша бізге тиісті тапсырма берген болатын және де осы тапсырма бойынша үкімет қажетті жұмысты атқарып жатыр. Осы біздің кәсіптік техникалық білімді дамытудың ең басты элемент ретінде бүгінгі күні World Skills қозғалысы орын алды деп айтуға болады. Сондықтан егер біз 2020 жылы пандемияға байланысты осы World Skills чемпионатын республикалық деңгейде өткізуге мүмкіндік болмаса, биылғы жылы осы індетке қарамастан міндетті түрде осы чемпионатты өткізу керек деп шешім қабылдадық. Сондықтан егер 19 жылы осы чемпионатқа тек қана 30 бағыт, 30 құзыреттіліктер бойынша біз чемпионат өткізсек, биылғы жылы 38 құзыреттіліктер бойынша өткізіп отырмыз. Жалпы біз осы World Skills қозғалысына қатысқанымызға көп уақыт болмаса да, осы қысқа уақытын ішінде Қазақстан өзінің жалпы бүгінгі алып отырған орнын алға жылжытып, бүгінгі күні егер біз бірнеше жыл бұрын 50-ші орында алатын болсақ дүние жүзі бойынша, бүгінгі күні біз 14-ші орынға дейін көтерілдік. Әрине де бұл да біз үшін әлі өзімізге лайықты орын емес деп ойлаймыз. Сондықтан келесі чемпионатта бірінші ондыққа кіру бойынша біз бүгін осындай мақсат қойып отырмыз. Және де бұл мақсат қоюымызға барлық негіздеме бар. Неге десеңіздер, бүгін мемлекет тарапынан жалпы үлкен жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді құрметті әріптестер, өздеріңіз білесіздер, осы жас маман жобасы жалпы кәсіптік білім саласына серпіліс беру үшін үлкен бір өзінің септігін тигізді деп айтуға болады. 50 миллиардтан астам қаржы бөлініп, осы 2 жылдың ішінде біздің еліміз бойынша 180 университетте, 180 колледждердің материалдық техникалық базасына қайтылды. Мен күні кеше ғана осы Ақтөбе облысына барып, сонда осы Хромтаудағы колледжге барып, мысалы, Хромтау колледжінің материалдық техникалық жағдайымен таныстым. Бұның алдында да басқа да өңірлерге барып, өздеріңіз де жақсы білесіздер, осы жас маман бағдарламасы шеңберінде істелінген жұмысты қарап отырмыз. Осы мемлекеттің қамқорлығының арқасында өте мықты, өте заманауи құрылғылар біздің колледждерімізге сатып алынып, бүгін жеткізілді. Және де біздің балаларымыздың игілігі үшін әрі қарай жұмыс істейтін болады. Енді осы жас маман жобасының арқасында біз қазір осы пандемияға байланысты республикада емес, барлық чемпионат өткізетін 8 өңірде бір ай ішінде өткізу бойынша шешім қабылдадық. Сондықтан бұның алдында 2 жыл бұрын бұл мүмкін болмаса, өйткені жергілікті колледждерде тиісті материалдық техникалық база да болмады, тиісті жағдай да болмады. Бүгінгі күні осы мемлекет басшысының берген тапсырмасының шеңберінде атқарылған жұмыстың арқасында біз осы чемпионатты өңірлерімізде өткізуге мүмкіндік алып отырмыз. Сондықтан әрине де мен бүгін ең бірінші кезекте осы чемпионатты ұйымдастырушылардың ең басты жаңағы ұйымдастырушы ретінде біздің эксперттерге өзімнің алғысымды білдім келеді. Өйткені осы чемпионатты өткізу үшін біздің эксперттеріміз көп жұмыс жасауда, олардың біліктілігін арттыру үшін, жалпы осы чемпионатты ұйымдастыру үшін үлкен жұмыс жүргізілуде. Және де әрине де біз еліміз бойынша іріктеу этапын өткіздік. Осы іріктеу бойынша әр өңір бойынша осы өңірдің ең үздік колледждердің өкілдерін таңдап алдық. Осы өкілдері енді ұлттық чемпионатта бақ сынасатын болады. Барлықтарыңызға жеңіс тілеймін, сәттілік тілеймін. Дорогие коллеги, уважаемые участники национального чемпионата, во-первых, всех хочу поприветствовать и поздравить с началом этого замечательного мероприятия, великолепный чемпионат. И вот буквально несколько лет назад мы присоединились к этому мировому движению World Skills, и в первый год, когда мы приняли участие на мировом чемпионате, мы заняли 50-е место. И вот буквально считанные годы прошли, и мы на сегодняшний день на 14-м месте.
Это большой прогресс, но тем не менее мы ставим перед собой более амбициозные задачи. Мы считаем, что в следующем году в Шанхае, когда будет мировой чемпионат, мы должны войти в первую десятку самых лучших команд и самых лучших систем технического профессионального образования. Я убежден в том, что это вполне возможная и достижимая задача. Почему? Ну, во-первых, это связано с тем, что на сегодняшний день государство очень много внимания уделяет для развития технического профессионального образования. Вы знаете, что президент нашей страны Касым-Жомарт Кемелевич Токаев поставил задачу по дальнейшему развитию наших колледжей, системы технического профессионального образования. Он поставил перед правительством задачу по охвату всех выпускников 9 классов бесплатным образованием в наших колледжах. И правительство сейчас реализовывает данную задачу. И замечательный был проект, и проект называется «Жас Маман». Вот благодаря этому проекту с бюджета было выделено более 50 миллиардов тенге, и на эти средства мы оснастили более 180 колледжей, укрепили материально-техническую базу. И вот благодаря этому решению, если 2 года назад для нас это было, можно сказать, мечтой проводить национальный чемпионат в регионах, то на сегодняшний день, благодаря программе «Жас Маман» и принятым государством мерам, мы можем проводить национальный чемпионат в регионах. И мы определили в этом году 8 регионов. И в этих 8 регионах в этом году в течение 1 месяца будет проходить чемпионат страны по World Skills. И надо сказать, что в целом это движение, это не только чемпионат. Это движение охватывает в целом изменение всей системы ТИПО. Это изменение системы оценивания, когда мы говорим о демо-экзаменах. Вы знаете, что мы в прошлом году впервые начали принимать экзамены через демонстрационные экзамены. Дальше до 2025 года уже 100% вся итоговая аттестация перейдет именно на этот формат. Это мы говорим об обновлении образовательных программ наших колледжей по стандартам World Skills. То есть World Skills – это не только чемпионат, это в целом обновление и модернизация всей системы ТИПО. И последние решения, которые мы приняли, они тоже направлены именно на достижение этой задачи. Вот, коллеги, буквально в этом году президентом подписан был закон, который также решил несколько очень важных задач. Во-первых, когда мы говорим о дуальной системе обучения, мы говорили о том, что мы работаем, фактически это мы работаем во время дуального обучения, но стаж не засчитывается в общий стаж наших студентов. А стаж очень важным для тех, кто хочет устроиться на работу. Вот в рамках этого закона решился данный вопрос. Второе – это сроки обучения. 3 года 10 месяцев, 3 года 11 месяцев, 2 года. То есть был строго фиксированный срок обучения. И, конечно, когда мы говорим об обновлении образовательных программ, о том, что сегодня рынок очень быстро меняется, мы должны говорить о том, что нам очень важно быстрее на рынок выпускать специалистов. И они могут получать летние семестры, они могут получать дополнительные кредиты. Мы переходим к модульным программам, и все это нам дает возможность сократить сроки обучения. И вот те программы, которые у нас до этого условно рассчитывались на почти на 4 года, сейчас мы можем получить и за 2 года. То есть это дает возможность получить за время обучения сразу несколько квалификаций, во-первых. Во-вторых, более короткие сроки выйти на рынок труда. То же самое по предоставлению академической свободы. Это тоже очень важное решение. Сейчас мы инициировали во исполнение поручения президента страны, инициировали новую норму по предоставлению академической свободы для колледжей. Почему это важно? Вот смотрите, очень быстро меняются требования работодателей. И если все наши колледжи будут работать только по типовым программам, которые утверждаются Министерством образования и науки, а у нас очень большое количество квалификаций, большое количество специальностей, у государства нет возможности каждый день или каждую неделю, или каждый месяц менять типовые учебные программы, типовые учебные планы. Поэтому мы приняли решение, что здесь диктовать колледжам, как готовить, кого готовить, и по каким программам готовить, и какие компетенции нужны, должно не Министерство образования и науки, а работодатель. Мы давно об этом говорили.
Но говорим одно, а с другой стороны есть типовые учебные программы, и, конечно, это затрудняло нашим колледжам реализацию данной задачи. Теперь мы говорим, что работодатель определяет, какие компетенции нужны, и колледж самостоятельно формирует свои образовательные программы. И нужные для рынка компетенции, они все будут включены в эти образовательные программы. Поэтому все эти изменения, все эти новшества, они преследуют одну самую главную задачу. Это развитие системы технического и профессионального образования, это более конкурентоспособные кадры, это качественная система образования Казахстана. Поэтому, уважаемые коллеги, сегодня все наши директора колледжей, все руководители управления образования, сотрудники министерства, правительства, все работают для достижения этой задачи. Поэтому всех еще раз хочу поздравить с открытием национального чемпионата, пожелать вам успехов, новых побед, новых достижений, а мы будем дальше предпринимать все меры для того, чтобы наши колледжи, наша система образования дальше развивалась. Көп рахмет. Құрметті Асхат Қанатұлы, кетіп қалмаңыз өтініш. Енді сіздің рұқсатыңызбен біз дәл қазір сахна төріне жас буын өкілдері, яғни осы әлемдік World Skills және Euro Skills чемпионаттарында жеңімпаз болған жүлдегерлерімізді қошеметтеп шақырайық. Келіңдер, міне жас буын өкілдері, сен назар риза. Давайте поприветствуем аплодисментами громкими, не смолкающими наших чемпионов. Міне сіздердің алдарыңызда Дина Афанасьева, Көркем Жәрдімова, Алишер Абдрахман, Мұрат Тұрар. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Қатыра сот қойсаңыздар болады, ардақты ағайын. Сонымен жастар дайын ба? Естілмейді, дауыстарыңыз дайын ба? Қошемет қайда? А вы готовы, друзья? Громче, громче, громче приветствуем. Асхат Қанатұлы, дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, міне тетік алдарыңызда тұр, барлығыңыз бірлесе, яғни біз қазір кері санақ жүргіземіз, барлығымыз бірге кері санақ жүргіземіз. Все вместе, друзья, бес, төрт, үш, екі, бес, бәрекелді. Құтты болсын. Бәрекелді, құтты болсын міне. World Skills Қазақстан 2021 ресми түрде бастауын алды. Қошеметтеріңізді қатырақ соңыздар. Громче, громче, громче должны быть овации. Здорово. Рахмет. Сіздерге көп-көп рахмет. Ерекше алғыс білдіреміз, міне керемет бастама болды. Жайғассаңыздар болады. Міне еліміздің көк туын биікке желбіретіп жүрген чемпиондарға қошеметтеріңізді қатырақ соғып қойыңыздар. Еліміздің болашағы, гордость наша, наши чемпионы. Спасибо вам огромное. Ал біз кешіміз одан әрі жалғастырамыз. Сахнада арнайы сіздер үшін кәсіби мамандық иелерінің биі. Қабыл алыңыздар. Қарсы алыңыздар.
Конечно, дорогие друзья, на самом деле мы очень привыкли каждый год встречать и приветствовать наших конкурсантов здесь, на сцене. Но ситуация с пандемией внесла свои коррективы. Осы ретте жастардың талабына серпіліс беріп, дәстүрлі сайысты ұйымдастыруға арқау болған еліміздің білім және ғылым министрлігіне ерекше алғыс білдіреміз. Биылғы чемпионаттың ерекшелігі негізгі құзыреттіліктер бойынша жарыстың 8 қаладағы 18 конкурстық алаңда өтуі. Ендеше аймақтардағы алаңдармен дәл қазір бірге таныс болайық. Внимание на экран. WorldSkills Қазақстан индустриалдық және сервистік мамандықтардың мәртебесін арттыруға бағытталған жоба. Алтыншы, WorldSkills Қазақстан республикалық кәсіби шеберлік чемпионаты. Еліміздің барлық өңірлерінен 450-ден аса қатысушы Нұрсұлтан, Алматы, Ақтау, Атырау, Көкшетау, Қостанай, Қарағанды, Семей қалаларындағы 18 конкурстық алаңында 30 негізгі және серіктестердің алаңында 40-тан аса қосымша құзыреттіліктер бойынша бақ сынайды. Негізгі алаңдар: Маңғыстау туризм колледжі, Семей құрылыс колледжі, Алматы мемлекеттік политехникалық колледжі, Алматы жолаушылар көлігі және технология колледжі, Алматы құрылыс техникалық колледжі, Алматы облыстық қызмет көрсету және тамақтандыру саласындағы инновациялық технологиялар колледжі, АБЭК Петротехник жоғары колледжі, Қарағанды техника құрылыс колледжі, Қарағанды технология және сервис колледжі, Алматы полиграфия колледжі, Көкшетау қаласы жоғары техникалық колледжі, Көкшетау қаласы құрылыс технологиялық колледжі, Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжі, Қостанай автомобиль көлігі колледжі, Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің Астана политехник жоғары колледжі, Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің қоғамдық тамақтандыру және сервис колледжі, Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің жоғары медициналық колледжі, Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің сервис және туризм колледжі. 500-ге жуық сарапшы жеңіске ұмтылған сайыскердің дағдысын бағалап, жеңімпаздарды анықтайды. Техникалық және кәсіптік білім берудің сапасын арттыруға бағытталған, бизнес пен кадрлар даярлаудың диалогтық алаңына айналған WorldSkills Қазақстан 2021 мега жоба. Дорогие друзья, да, на самом деле нужно отметить, что комплексная работа по развитию движения WorldSkills в Казахстане позволяет выводить национальную систему подготовки кадров на конкурентоспособный уровень, учитывая при этом изучение актуальных мировых трендов профессионального образования. Осы орайда бір қуанарлық жайт, алғаш рет Павлодарлық колледждің түлегі Дина Темірғанатқызы Австрия жерінде өткен Еуропалық WorldSkills жобасының қола жүлдегері атанды. Действительно, участие в международных чемпионатах дает возможность обменяться знаниями и навыками между участниками и экспертами из других стран. Жансая, ендеше біз дәл қазір халықаралық тәжірибе жинақтап, еліміздің көк туын Еуропа төрінде желбіреткен жеңімпаз Дина Темірғанатқызын қошеметтеп, сахна төріне шақырайықшы. Дина, мы приветствуем тебя аплодисментами, громкими и смолкающими. Очень рады сегодня видеть тебя в этом зале. Тебе слово. Дина, микрофонға жақынырақ тұра берсең болады, иә? Құрметті отандастар, чемпионатқа қатысушылар. Граз қаласында өткен 2021 Евроскиллз чемпионатына қатысып, веб-дизайн және әзірлеу құзыреттілігі бойынша жеңімпаз атандым. Халықаралық деңгейде жетістікте біздің бәсекеге қабілетті екендігіміздің көрсеткіші. Маған білім берген, сенім артқан, ұстаздарыма, сарапшыларға, жақын адамдарға ризашылығым шексіз. Давайте поддержим Дина, она очень волнуется. Белгия чемпионат қатысушыларына тілерім, өзіңізге сенімді болыңдар. Сенімділік жеңіске жетелейді. Спасибо, Дина, огромное. Мы желаем вам дальнейших успехов.
Примите наши искренние поздравления. И эти овации звучат в вашу честь, друзья. Хочем идти на схватра согнзар. Я был чемпионатным жас мамандарды әзірлеп, елдің игілігіне қызмет етуіне бағыттаудағы мүмкіндігі басым маңызы зор. Ал дәл қазір біз Орлскіз Қазақстан 2021 республикалық чемпионатына қатысушылардың дайындығын экран арқылы тағы да бір тамашылайық. Экранға назар аударыңыздар. WorldSkills қозғалысы техникалық және кәсіптік білім беру жүйесінде жаңашылдықтың жарышысына айналды. Еліміздің 14 облысы, 3 республикалық маңызы бар қалаларынан іріктелген сайдың тасындай колледж студенттері жас мамандар сайысқа дайын. Ақмола облысы, бұл ұжым кәсіби шеберлік чемпионатына жүйелі қатса. Бұған дейін 19 алтын, 8 күміс, 16 қола медаль еленген жас шеберлер командасы. Алматы облысы, өңірлік кәсіби шеберлік чемпионатын өткізіп, мыңнан жүйрік өрендері осы сайыста бақтарын сынамақ. Олардың ендігі мақсаты – республикалық чемпионатта жүлдегер атану. Әртүрлі кәсіби додада бақтары жанып жүрген индустриалдық өңірдің майталмандары ақтөбелік құрама. Мұнайды өңірдің жеңімпаздары ұлттық чемпионатта 35 құзыреттілік бойынша намысты қолдан бермеуді көздейді. Еліміздің батыс өңірінің құрамасы да шеберліктердің шыңдап жүрген айбынды жастар республикалық додада жеңіске үміткер. Жамбылдың дарынды жастары сервистік және индустриалдық мамандықтардың қас шеберлері биылғы республикалық чемпионаттың 17 құзыреттілігі бойынша 18 қатысушымен бақтарын сынамақ. Қарағанды облысының құрамасы 5 рет WorldSkills және EuroSkills халықаралық чемпионаттарына қатысқан тәжірибелі жастар. Биылғы чемпионатта 32 жас өрені біліктілігін шыңдауды көздесе, 32 сарапшысы шын жүйрікті анықтауға ұмтылады. Сыр өңірінің облыстық құрама командасы чемпионаттың 14 құзыреттілігі бойынша 14 үміткерінің бақтарын сынамақ. Республикалық чемпионатқа Қостанай облысының 24 үміткері негізге және қосымша құзыреттіліктер бойынша қатысты. Өңірдің екі білім мекемесі республикалық алаң ретінде қатысушыларды 4 құзыреттілік аясында қабылдаса, 29 сарапшы сындарлы сайыстың әділ өтуін қадағалайды. Халықаралық чемпионаттарға белсенді қатысып келе жатқан Маңғыстау облысы да чемпионатты 2 құзыреттіліктен бастап, қазіргі таңда 64 құзыреттілікке жетіп отыр. Киелі өлке Түркістан облысының жастары да өңіраралық республикалық чемпионаттарда намысты қолдан бермеген команда. Осы жолы 32 құзыреттілік бойынша 34 үміткердің додаға қосты. Павлодар облысының құрама командасы көк туымызды халықаралық чемпионаттарда көкке желбіретіп жүрген дарынды жастардың өлкесі. Солтүстік Қазақстанның 18 қатысушысы мен 18 сарапшысы додаға қатысып, өзге өңірдің студенттерімен тәжірибе алмасуға асық. Шығыс Қазақстан облысы республикалық чемпионатта 2 жыл қатарынан жалпы командалық есепте бірінші орынды иеленген майталман команда. Шырайлы Шымкенттің 33 жас маманы биылғы чемпионатқа жолдама алып, үміткерлер қатарынан көрінуді көздеуде. Алматы қаласының сайыскерлері қай құзыреттіліктен болсын, тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында жеңімпаз болуға ұмтылады. Нұр-Сұлтан қаласы үміткерлерінің арасында халықаралық аренадағы чемпиондар бар. Бас қалалық мамандар 42 құзыреттілік бойынша 47 үміткер бала қыранның томағасын сыпырмақ. Шын мықтыға тұсау жоқ, жұлдызы жарқын жас буын ел тірегі. Тамаша, меніше, біз өз кезегімізде барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Оза шауып, абырой биігінде болсын. Иә, ал дәл қазір біздің еліміздің көк туын биікке желбіретіп жүрген осы жобаның қатысушыларының құрметіне сахна төрінде еліміздің ең бесерген қайраткері Гүлнұр Оразымбетова көк көрлі әнімен. Қарсы алыңыздар.
заманға ұрпақ, ұрпақтан ұрпақ ұшады сүндесін, қасырлық күндесін, мәртебен өрлесін, шаттан жырқап, әнімді жырқап, хей, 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 байдала. Құрмет, құрметтеріңіз айманыңыздар, Гүлнұр Оразымбетова. Дорогие друзья, WorldSkills Казахстан – это место встречи не только именитых мастеров высокого уровня, но и тех, кто только делает первые шаги в избранной профессии. Кстати говоря, важно отметить, что выбор профессии имеет огромное значение в жизни каждого человека. Главное – выбрать профессию по душе, чтобы в результате стать настоящим мастером своего дела. Я, қымбатты қатысушылар, қымбатты қонақтар, табандылық танытып, қарсыластармен адал бәсекелесуге біз тек қана сәттілік тілейміз. Желаем всем удачи, успехов и до новых встреч, друзья! Үздіктер жеңіске жетсін, ел аман, жұрт тыныш болсын! Амал болыңыздар!